312 атқыштар дивизиясы даңғылы бойынан салынып жатқан веложолдан ақаулар табылды, мердігер құрылысты тоқтатып қойды. Ел дамуындағы ауыл әйелдерінің рөлі атты республикалық форум Ақтөбеден бастау алды. Мәртөк ауданындағы жиынға жер-жерден келген 100-ге жуық әйел қатысты. Гидравликалық сынау кезінде Тургенев көшесіндегі жылу желісінен ақау шықты. Осыған орай тұрғын үй қалашығы ауданындағы бірнеше көшеде 1 қазанға дейін ыстық су болмайды. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. 312 атқыштар дивизиясы даңғылы бойымен салынып жатқан веложол құрылысы тоқтап тұр. Оған әлеуметтік желідегі белсенді ақтөбеліктердің құрылыс сапасына келтірген сыны себеп. Бүгін ол жерге қала әкімінің орынбасары Дамир Кубенов бастаған бір топ депутаты да келтірген осы мәселе. Веложол салуда тәжірибесі бар алматылық мердігер компания өкілі алаңдауға негіз жоқ дейді. Ал тапсырыс беруші қала әкімдігі біткен істі қабылдап аларда мұқият боламыз деді. 2021 жылдың қазан айында басталған құрылыстың олқылықтарын ақтөбелік белсенділер әлеуметтік желіде көтермегенде тапсырыс берушінің ол туралы хабарда болмайды екен. 312 атқыштар дивизиясы даңғылы бойымен тартылып жатқан веложолдың құрылысы қазір уақытша тоқтатылған. Оғанда кейбір тұрғындардың наразылығы себеп. Бүгін ол жерге бір топ мүдделі адамды топтастырған да бір мәселе. Алайда өздерін қоғам белсенділеріміз, нағыз велошабандозбыз деген өкілдер жаңа веложол жайлы жаман айтпады. Осы алдыңғы күндері қарап шықтым, сапасы жақсы, бәрі жақсы, бізге өзімізге ұнады жаңа велобелсендерге. Бір тек қана 3 замечаниеміз бар біздің жақтан, жаңағы өзінің мердігер мекемесінен мусорын жинамай кеткен. Бірақ олар айтып отыр, енді жұмыс әлі біткен жоқ, біз жаңағы өзіміздің артымыздан қоқысты жинап кетеміз. Және де жаңағы непрерывно істейді ғой қазақша, енді анардан барып үздік-үздік, оны енді оларға да түсіндірдік, олар айтып тұр, енді мына бизнеске кірер жолдар бар, машина кіріп шығып. Сонымен олар бәрі бірлесіп жасап жатыр да, чтобы оларға да кедергі болмасын, бизнеске де, бізге де ыңғайлы болсын. Және де жаңағы съездері, вот именно ертең түсіп міну сол мәселесі, бірақ ол жаңа мердігерге де айттық, мердігер оның бәрін дұрыстаймын деді. Судить об этой велодорожке еще пока что рано, так как она еще не... Құрылыс толық аяқталған жоқ, оған баға беруге әлі ерте. Мердігер компания өкілдері бізбен ақылдасып, велосипедшілердің кеңесіне құлақ асып жатыр. Тіпті ортақ чат құрдық, онда құрылысшылар, қала белсенділері, әкімдік, полиция өкілдері бар. Ал 2023 жылға дейінгі жоба құрылысын шахар басшылығы Global Construction Development атты алматылық серіктестікке сеніп тапсырған. Компанияның веложол салуда тәжірибесі мол көрінеді. Сейчас велосипедистов не устраивают съезды. У нас работа... Велотрассаны екі кезеңмен салып жатырмыз. Қазір біз негізгі жолды құйып қойдық. Енді веложолдың қапталдарына жол жек саламыз. Үзік жолдарды бір-біріне жалғаймыз. Әлі көп жұмыс бар. Қала әкімінің орынбасары Дамир Кубенов құрылыста 3 түрлі олқылық анықталды деді. Сол кемшіліктер жойылмай, тапсырыс қабылданбайды. Сол жерге пандус салып, я асфальтпен, я бетонмен мұны ішіне жолдың бетімен бірдей қылып, машина жүрген кезде кедергі болмайтындай қылып тастап кету керек. Сол 3 ақаулықты бүгінгі таңға директорға тапсырма беріп тұр. Бұл уәдесін беріп тұр. 10 күннің ішінде ода. 10 күн ішінде осының барын жоямыз деп, 10 күннен кейін қайтадан тексереміз. Ол осы ақаулықтардың барлығы жойылмай, біз қабылдамаймыз және ақшасын төлемейміз. Жобаға кіріспес бұрын мына жолдың бойындағы мекемелермен келісілмейді ме? Мысалы сіздер тұрсыздар, сіздердің мына жерлеріңізбен жол өткізейік деп еді деген ондай болмайды ма? Жоқ. Даңғыл бойында велотрасса бетон құю әдісімен төселіп жатыр. Мердігер өз жұмысына 20 жылға дейін кепілдік беріп отыр. Бірақ бүгінгі түріне қарап, алдағы көктемді еңсере алар ма екен деген күдік басым. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Облыста жол құрылысы жұмыстарының баяу жүруіне битум тапшылығы себеп. Мәселен, Батыс 2 ауданында 5,4 шақырым жол учаскесін прогресс кезі серіктестігі 2018 жылдан бері жөндеп бітіре алмай жатыр. Ал Есет Батыр тұрғын үй алабындағы 1 шағын ауданда жол жөндеу жұмыстары 2017 жылы басталды. Бұл учаскелерге жауапты мердігер компания басшыларына облыс әкімі Ералы Тоғжанов ескерту жасады. Жол жөндеу жұмыстарын биыл аяқтауды тапсырды. Аймақ басшысы битум қоры орналасқан Южпром Снап серіктестігі базасында болды. Сұраныс көп. Битум жеткіліксіз. Мәселе Шымкент қаласындағы битум зауыты арқылы шешілмек. Битумның алғашқы партиясы жақын арада Ақтөбеге жеткізіледі.
Қамауға алынған азаматтардың жағдайы депутаттардың назарында. Облыстық мәслихат депутаттары қамауда және тергеуде отырған азаматтарды ұстау мекемелерін аралады. Халық қалаулыларының жергілікті қапастарға берген бағасы қанағаттанарлықсыз. Мәселен, Селмаш ауданында орналасқан 5-ші түрме ғимараты өте ескі, жөндеуді қажет етеді. Техникалық жағынан да сын көтермейді. Чекалин көшесіндегі түзеу мекемесінде тұтқындар жұмыс істейтін цех бар. Ал шығаратын өнімдерін сата алмай отыр. Бұдан бөлек түрмелердің ішкі жағдайы нашар. Адамдарды ұстауға жарамсыз. Арнайы тамақ қабылдайтын бөлме мен сотталғандардың туыстарының күту бөлмелері жоқ. Жазасын өтеп шыққандарды кейін жұмысқа орналастыру бөлек проблема, дейді депутаттар. Айта кетейік, өңірімізде аралас, орташа және ең төменгі қауіпсіздік деңгейіндегі үш түзету мекемесі бар. Ол жерлерде 1000-нан астам адам жазасын өтеп жатыр. 360 адам тергеу изоляторында отыр. 15 пробация қызметі бөлімшесінде 1500 адам есепте тұр. Ақтөбеде кәріз жүйелерінің 80% тозған. Бұл шұғыл шешуді талап ететін мәселе екенін тілге тиек еткен Ералы Тоғжанов қалада кәріз тазарту кешені салынатындығын айтты. Бұл шаһарымыздың ауасын тазартып, экологиясын жақсартады. Облыс басшысы президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен тозған электр желілерін жаңарту бойынша кешенді шаралар әзірлеу қажет екенін айтты. Облыс тұтынатын электр энергиясының көлемі 900 мегаватт. Оның жартысына жуығы өзге өңірлерден сатып алынады. Өңірімізде өндірілетін электр энергиясының 11% Ақтөбе жылу электр орталығы мекемесінің үлесінде. Кәсіпорын бұл газды қондырғылар цехын тұрғызуда. Жаңа цех жылдың соңына пайдалануға берілмек. Осылайша өңірдің энергия тапшылығы ішінара шешіледі деген болжам бар. Ералы Тоғжанов Есет Батыр тұрғын үй алабындағы қазандықты кеңейту жұмыстары мен әуе қалашығындағы жаңа қазандықтарды қарады. Бұл нысандар 1-ші қазаннан бастап қолданысқа берілмек. Ақтөбеде құбырларды күзгі гидравликалық сынау жұмыстары аяқталды. Тексеріс барысында жылу желілерінен анықталған ақаулар бойынша жұмыстар басталды. Мердігер мекеме Тургенев көшесіндегі нөмірі 32-ші мекенжайда жылу желісіне күрделі жөндеу жүргізбек. Осыған орай Кутузов, Ленинградская, Красногорская көшелері мен Бейбітшілік даңғылы мен Жұлдыз балабақшасында 1-ші қазанға дейін ыстық су болмайды. Бірақ қыс мезгіліне дайындықты тек коммуналдық қызмет көрсетушілер ғана емес, сонымен қатар пәтер иелерінің кооперативі, меншік иелер бірлестігі, тұрғын үйлердің алдағы жылыту маусымына дайындық паспорттарын алу қарқынын жеделдетуі қажет. Үйде басқару формасы болмаса, үйдегі жүйедегі қысымды тексеруді сол үйдің белсенді тұрғындары көтере алады. Осы мәселе бойынша Ақтөбе Су Энерджи Групп акционерлік қоғамының өндірістік техникалық бөліміне 74-17-95 телефон номері немесе Сәңкібай Батыр даңғылы 24-гі мекенжайы бойынша хабарласуыңыз. Ақтөбеде газ тапшылығы жоқ. Әлеуметтік желіде газ тапшылығы туындағаны туралы ақпарат тараған. Ал бұл ақпаратты сала мамандары жоққа шығарды. Автогаз құю бекеттерінде сұйылтылған мұнай газының бағасы литрі үшін 50 теңгеден сатылуда. Әйтсе де қолма-қол ақшаға газ таба алмай жүрген көлік жүргізушілері бар. Олар кей бекеттердің тек талонмен ғана беріп жатқанына наразы. Мына Ақтөбеде қиын болды бізге. Газ жоқ. Талон мен дейді. Талон қай жерде аламыз, біз да білмейміз. Бүкіл заправкеге мына 5-ші ма 7-ші заправка, соған соғып атырмыз. Газ жоқ дейді. Соқта несін, перебой с газом. Газ вообще бүкіл Ақтөбеде таба алмайсың. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Нұртай Сертаевтың айтуынша, өңірде газ тапшылығы жоқ. Дүрбелең тамыз айында бағана болған. Газ құю бекеттері келісім шарт жасасқан мекеме қызметкерлері не ғана талонмен беріп жатыр. Қалғандары қолма-қол ақшаға сатып ала алады.
Сыйыр сауып, бала тәрбиелеп, әрі бизнесті де дөңгелетіп отырған әйелдер бар. Бәріне үлгеретін нәзік жандылар әсіресе Шалғай ауылдар мен аудандарда тұрып жатыр. Бүгін Мәртік ауданында ел дамуындағы ауыл әйелдерінің рөлі атты форум өтті. Шараға жер-жерден келген 100-ге жуық әйел қатысты. Форумда бірнеше аталым бойынша кәсіпкер әйелдерге грамоталар мен алғыс хаттар табысталды. Демеушілердің сыйлығын алған ауыл кәсіпкерлері де бар. Осы форумда кәсіпкер әйелдердің жетістігін көрсететін арнайы көрме ұйымдастырылды. Мәртөк ауданында омарташы Анастасия Иволгинаны білмейтін жан жоқ. Еңбекқор ханым 10 жылдан бері ерекше кәсіппен айналысады. Ара асырап балын сатады. Қолындағы араларынан бүкіл қалаға ауданға жететін өнім алады. Балды өзі баптайды. На 4 миллиона. Ара өсіріп, бал жинаумен айналысамын. Әкемнен қалған кәсіп. Мәртөк халқын ғана емес, бүкіл облысқа бал жеткізіп отырмын. Қаладағы коммуналдық базарда нүктелеріміз бар. Былтыр жол картасы 2025 бағдарламасына қатысып, 4 миллионға грант ұтып алдым. Қосымша қаражатқа араның жаңа түрін, яғни басфорт деп аталады, соны әкеліп жерсіндіріп көрдім. Нәтижесі бар, ара көбейе бастады. Қаржы ақталды, енді өзім өнімді де көп аламын деп отырмын. Еңбектенсең, еңбегіңіз аяқ кетпейді. Ауыл әйелдерінің форумында елдегі ең түйткілді мәселелер көтерілді. Әйелдердің денсаулығы, психологиялық қорғау, мамандық алу секілді тақырыптар кеңінен қозғалды. Форумда Аманат партиясы жанынан әйелдер қанаты құрылатындығы белгілі болды. Госслужащие, врачи, учителя. Форумнан күтеріміз көп. Ауыл әйелдерінің тұрақты дамып, ел тұрғындарының әлеуметтік экономикалық жағдайының жақсаруына атсалысқымыз келеді. Халықтың табысы артуы тиіс. Бұған жағдай жасауымыз қажет. Ауыл әйелдерінің өз кәсібін ашып, оны жетілдіруіне жәрдем беру, ауылды елді мекендерде жасыл технологияны енгізіп тарату партия жоспарында бар. Тұрғындар отырған жерінде өз бизнесін құруға, дамытуға мүмкіндік алатын болады. Сондай ақ форумда халық назарына әйелдер қауымының қолымен жасалған ерекше бұйымдар ұсынылды. Нәзік жандылардың қолынан шыққан жұмсақ ойыншықтар, тәттілер, наубайхана өнімдері, тұрмысқа қажетті бұйымдар көрмесі жәрмеңкеге жалғасты. Бір-бірімен тәжірибе алмасып жатқан кәсіпкер ханымдар да болды. Ел дамуындағы ауыл әйелдерінің рөлі форумы өзге аймақтарда да өткізілмек. Жұлдыз Мейірханова, Юрий Шаповалов, Тәулік. Келер жылдан бастап жұмыс беруші мен қызметкер арасындағы келісім негізінде 4 күндік жұмыс аптасына көшуге рұқсат берілмек. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі әлеуметтік қорғау мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілерге осындай өзгерістер енгізуді ұсынды деп хабарлайды Қазақпарат. Бұл ретте толық емес жұмыс кестесі қызметкердің жыл сайынғы ақылы еңбек демалысының ұзақтығы мен еңбек өтілінің есептелуіне әсер етпейді. 4, 5 және 6 күндік жұмыс аптасы кезінде қосымша жұмыстардың жалпы ұзақтығы айына 12, жылына 120 сағаттан аспауы тиіс деп көрсетілген өзгерістер енгізілгелі отырған құжатта. 4, 5 және 6 күндік жұмыс аптасында жексенбі жалпы демалыс күні болып есептеледі. Ал 5 күндік немесе 4 күндік жұмыс аптасы кезіндегі 2-ші немесе 3-ші демалыс күні ұжымдық шартпен белгіленеді. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Түркияда Таркан өнер көрсету керек болған сахна көрермендерді басып қалды деп хабарлайды Тенгриньюс. Газета Ватан басылымына сілтеме жасап, басылым мәліметінше апаттан зардап шеккендер бар. Оқиға орнына жедел жәрдем бригадалары, полиция қызметкерлері және 3 кран келген. Зардап шеккендердің бірі ауруханаға жеткізілгенін, сахна үйінділерінің астында әлі де құтқарылмағандар бар. Қостанай облысының экожүйесін қалпына келтіру үшін кем дегенде 70 жыл қажет дейді эколог мамандар. Қостанайлық биологтардың айтуынша далада қылқан жапырақты ормандар сирек кездеседі. Мұнда қызыл кітапқа енген көптеген құс пен аң мекендеген. Өрт салдарынан мұның бәрі күлге айналып, жасыл массивтің тіршілігелері тірідей жанып кеткен. Бұлан елік жыртқышсыз қоректілер сияқты құнды аң жануар қырылды. Аманқарағай орманында құстың сирек кездесетін түрі ұя салған болатын. Бұл жалпы биологиялық алуан түрлілік үшін үлкен шығын, дейді биология ғылымдарының докторы Татьяна Врагина. Топырақты қалпына келтіру үшін бірнеше жыл қажет, содан кейін ғана жаңа көшеттерді отырғызуға болады. Осылайша ағаштарды қалпына келтіру үшін 10-15 жыл қажет. Бірақ мамандар жануарлардың өзі және сирек кездесетін аңқыш жаңа орманға жылдам оралмайтынын айтты. Бұл аймақта соңғы рет ірі өрт 2004 жылы болған. Ол кезде 3000 гектар жасыл желек жанып кетті. Осыдан 18 жыл бұрын отырғызылған ағаштар әрең бой көтергенде ауқымы 10 есе үлкен, тағы өрт болды. Келтірілген шығын барлық өрт толық сөндірілгеннен кейін есептеліп ретке келтіріледі деп хабарлайды экология министрлігіндегілер.
Костанай облысының Әулиекөл ауданында төтенше жағдай кезінде орман өртінен зардап шеккендерге қаражат жинау үшін қайырымдылық кезет бірыңғай қор құрылған болатын. Осы уақытқа дейін оған қазақстандықтардан 491 миллион теңгеден астам қаражат келіп түскен деп хабарлайды Қазақпарат. Қор құрылтайшыларының бірі Гүлмира Қапенованың айтуынша, қор өрттен зардап шеккендерге көмек көрсету, қаражатты ашық жинау және бақты тұрақты есеп беру мақсатында құрылған. Қордағы ақшаны қайта жіберетінімізді айқындайтын үш бағыт болады. Бірінші бағыт адамдар, бұл бірінші кезекте орман өртінен зардап шеккендерге көмек көрсету. Олардың мәселесі шешілгеннен кейін ғана ауданның инфрақұрылымын қалпына келтіруге көмек көрсетіледі. Үшінші бағыт, егер қаражат қалатын болса, орман қорын қалпына келтіру, көгалдандыру деп сөзін түйіндеді Қапенова. Өткен тәулікте Қазақстанда коронавирус инфекциясын жұқтырған 321 науқас анықталып, барлық өңір жасыл аймақта тұр. Қазақстанда дәл қазір 16 419 адам коронавирус инфекциясынан емделіп жатыр деп хабарлайды Қазақпарат. Оның ішінде 16 159 адамда коронавирус расталса, қалған 260 науқаста пневмония белгілері бар. 16 419 науқастың арасында 358 пациент стационарда, 16 061 науқас амбулаториялық деңгейде ем қабылдап жатыр. 15 адамның жағдайы ауыр, 6 пациенттің жағдайы өте ауыр, 5 науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Егін жинау науқаны басталғаннан бері дихандар 9,2 миллион гектар аумақтағы дәнді және дәнді бұршақты дақылдарды жинап үлгеріп, жоспардың жартысынан астамын орындады деп хабарлайды Ауыл шаруашылығы министрлігінің баспасөз қызметі. Вице-министр Әбілқайыр Тамабектің айтуынша, әр гектардан 12 центнер орташа өнімділік кезінде 11,2 миллион тонна астық бастырылды. Бір жыл бұрын осы кезеңде 8,16 миллион тонна астық бастырылған еді. Жалпы астық жинаудың болжамды көлемі 18,13 миллион тонна, оның ішінде бидай 13,14 миллион тоннадан асады деп болжанып отыр. Бұдан басқа елімізде 3,1 миллион тонна көлемінде ауыспалы астық қалдығы бар, оның ішінде 2,5 миллион тонна бидай бар. Бұл республиканың ішкі қажеттілігін толық қамтамасыз ету үшін, сондай-ақ бір бөлігін экспортқа өткізу және тиісінше біздің дәстүрлі нарықтарымыздағы сауда позицияларын сақтау үшін жеткілікті деп мәлімдеді вице-министр. Алматыда синтетикалық есірткінің ірі партиясы тәркіленді деп хабарлайды полиция кезет. Полиция қызметкерлері тұрақты есірткі тасымалдаушысын ұстады. Бірнеше мекенжайдан сот химиялық сараптаманың қорытындысы бойынша бір келден астам синтетикалық АПВП есірткісі тәркіленді. 37 жастағы күдікті үш мекенжайға бетпелгі қою барысында ұсталды. Изолентаға оралған есірткі заттары бірден тәркіленді. Сонымен қатар күдіктінің жалдамалы пәтері де тексерілді. Нәтижесінде ас үйдегі сөреден жасыл және ақ түсті ұнтақты заты бар 40 бума анықталды. Сондай-ақ залдан қорап табылды, оның ішінде ұнтақты заты бар 331 бума болды. Қызыл, көк, ақ және жасыл түсті түйіршіктермен ішінде ұнтақ түріндегі заты бар 5 пластик ыдыс табылды. Сараптама бумалар мен ыдыстарға синтетикалық есірткі оралған анықтады, деді Алматы қалалық полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасының бастығы Ерлан Әлмағамбетов. Күдікті қамауда, қылмыстық іс қозғалып тергеу жүріп жатыр. Ол синтетикалық есірткіні интернет арқылы алған алға тартып отыр. Жарнамадан соң көрсетілетін ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Тіл халық қазынасы атты республикалық конференция өтті. Шараға ғалымдар, қоғам белсенділері, тіл жанашырлары қатысты. Ақтөбелік бизнес өкілдері шетелдік нарыққа тиімді шығу әдістерін үйренуде. Дәрісті тыңдауға аяққа тұрған өңірдегі ірі компаниялардың өздері сұраныс жіберген. Үйлі болғың келе ме? Ендеше сәтті жолдыз ұлттық лотереясы саған көмектесуге дайын. 2500 теңгеге 5 бірдей телебинго билетін ал да 20 миллион теңге тұратын пәтер иесі атану мүмкіндігіне ие бол. Ұтыс ойыны 11 қыркүйекте өтеді. Толық ақпарат сату нүктелері мен пошта бөлімшелерінде және ez.kz сайтында. Қандай жиһазды қалайсыз? Шайлы, сәнді, сенімді. Әрдайым өзекті классика премиум класс шайлылығымен. Диван Диванич салонында Белоруссия мен Ресейдің танымал брендтерінің дәстүрлі сапасы. Қонақ бөлмесі. Ас үй мен жатын бөлмелер үшін итальяндық стильдегі элиталық жиһаздар. Камшат массивінен жасалған. Керемет жұмсақ жиһаз. Диван Диванич салоны. Кеңес Мокен даңғылы 13 Б. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерле де rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгін Ақтөбеде тіл халық қазынасы атты республикалық конференция өтті. Шараға ғалымдар, қоғам белсенділері, тіл жанашырлары қатысты. Кездесуге қатысқандар Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына орай ұлт ұстазының еңбектерінен пікірталас ұйымдастырды. Республикалық конференцияға Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының ғылыми қызметкерлері, халықаралық қазақ тілі қоғамы, қоғамдық бірлестігінің мүшелері, жергілікті оқу орындары басшылары, кеңесшілері келген. Жиналғандар қазақ тілінің жай-күйін мекемелердегі құжатпен жұмыс іс жүргізу мәселелерін ортаға салды. Ана екі тілді бірдей мүмкіншілік беру деген тоқтату керек. Қазір мына 2021 жылғы санақтың нәтижесі бойынша, қорытындысы бойынша Қазақстандағы қазақтардың үлес салмағы 70%-ке жетті, 70-ден асып тұр қазір. Бір қазақ мектептеріне баратын қазақ балдарының проценті 70% болып тұр. Бір кездерде мысалға 91-92 жылдарда 28% болды. Заман өзгерді. Қазақтардың үлес салмағы басым соққа ие болды. Қазір сондықтан ешқандай жалтақтаудың керегі жоқ. Мемлекеттік тіл туралы заң қабылдану керек. Оның объектісі нысаны тек қана мемлекеттік тіл қазақ тілі болу керек. Облыстық тілдерді дамыту басқармасының ақпаратына сәйкес өңірдегі тұрғындардың 60% қазақ тілін жетік меңгерген. Басқарма жүргізген соңғы сауалнамаға қатысқан жұртшылықтың 90% сөйлеймін, түсіне аламын деп жауап берген. Ал шетелден көшіп келгендер немесе мүлде тіл білмейтіндер үшін жауапты мекеме тегін тіл үйірмелерін жүргізіп отырады. Филологиялық тұрғыдан ескірген, атаулары қайталанған көшелердің атаулары ретке келтіріп мониторинг жүргізіліп отырады. Аудандарда, қаладағы, енді өздеріңіз көріп жүргендей, қалада көп қой қазірде, қайталанған атаулар, қала екі ауданға бөлінгелі көбейіп кетті. Осыларды реттеу жұмыстары жүргізіп жатыр. Осы көшелерге атау беру жұмыстары қазірге қолға алып, атаулар ұсыныстар түсті. Осыған дейін екі рет аномастикалық комиссия отырысы ұйымдастырылып, осында қала көшелерінің енді қазір мен нақты санын айтайын. Осы 100-ден астам көшеге құрамдас бөліктер дейміз, оның ішінде көшелер бар, оның ішінде тұрғын үй алаптары бар, шағын аудандар бар. Осылардың атауларын өзгерту, қайта атау беру жұмыстары жүргізілді. Биыл көшелердегі көрнекті ақпараттарды қазақшаландыру жұмыстары жүйелі жүргізілген. Қала екі ауданға бөлінгелі атаулары қайталанбас үшін біраз жұмыстар жасалынған. 100-ге жоқ көшенің атаулары қазақша жазылып, тақтайлары жаңартылған. Жаңа тақтайшылар оңтүстік-батыс бір ауданының біраз көшесіне қағылған. Тарихи тұлғалар бар. Ол орыс болсын, ол басқа ұлт болсын, ол қазақ болсын, олар өзгертілуге жатпайды. Мысалға қазірде мына кейбірде бір талас болып жүрген мына олар Пацаев көшесі. Пацаев деген ол біздің жергілікті тұлға, оның атын өзгертуге жатқылмайды. Сонымен қатар мына Кеңес одағының батырлары бар, олар да тұра береді. Олардың ешқандай идеологияға қатысы жоқ қой. Идеологиялық тұрғыдан ескерген дейтініміз, мысалға Крупская атында мектеп болды, Кассыр деген мектеп болды, осы мектептерге атау береді. Мысалға кешегіде Новый орта мектебі деген болды, жаңадан ашылған, ол қаныш Сәтпаев есімін иеленді. Өйткені Новый деген сөз енді біздің. Көшелерге жаңа атау беру жұмыстары қаламен бірге аудандарда да жүргізілуде. Биыл Шалқар ауданына 90 жыл толуына орай қыркүйек айының соңында үлкен шара өтпекші. Мерейтойға орай аудандағы біраз көшелерге ауданға еңбегі сіңірген тарихи тұлғалардың есімдері берілмек. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбелік бизнес өкілдері шетелдік нарыққа тиімді шығу әдістерін үйренуде. Кәсіпкерлерге қаладағы қонақ үйлердің бірінде халықаралық сауда орталығының кеңесшілері 3 күн бойы дәріс оқыды. Сабақтар барысында маркетингтік компания құру, қажетті ілеспе қызметтерді ұсыну, нарыққа шығу алдындағы дайындық, коучинг, логистика салалары үйретіледі. Дәрісті тыңдауға аяққа тұрған өңірдегі ірі компаниялардың өздері сұраныс жіберген. Өндірістер бар. Олар көбінесе Қазақстанның аумағында сауда саттық жасайды, немесе Евразиялық одақтың аумағында сауда саттық жасап жатыр. Ал енді біздің негізгі мақсатымыз ол өнімдерді халықаралық деңгейге шығару. Өйткені көп кәсіпкерлер ондай ақпаратты алу, ондай ақпаратпен танысу деген оларға қиындық туғызады. Сондықтан біз мысалы енді өзіміздің бүгінгі кешеден бастаған тренингтерімізге қатысып отқан осы Ақтөбеде өндірілетін ұн
өндіретін өндірістер бар, я Новоальжанский мелькомбинат қатысып отыр, Эпсилон групп деген мысалы химиялық реагенттер өндіретін өндіріс қатысып отыр. Шоколандия шоколадты көрмесі Ақтөбеге келіп жетті. Ресейден бастау алған көрме ел-елді аралап жүр. Біздің өңірде 22 шілде күні басталған шара 25 қыркүйекке дейін жалғасады. Шоколад көрмесі Ресейден келген, бірақ ол бүкіл дүние жүзілік шоколад выставкасы. Біреу Гонконгта болады, біреу қалғандары Ресей мен Белоруссияда жұмыс істейді, ашылған. Біздің выставка көрме 22 июль күні келген, 25 қыркүйекке дейін осында боламыз. Көрме қонақтары болып, үлкеннен бастап, кішкентай балалардан бастап, үлкендеріне дейін келуге болады. Бізде өте қызықты экспонаттар бар, шоколадтан жасалынған, және дегустация жасауға болады. Көрмеде шоколадтың 8 түрінен түрлі пішінде жасалған 30-дан астам экспонат қойылған. Балаларға арналған шоколад ойын алаңы да бар. Көрмеге билет алған әр келушіге шеберлік сабағы сыйға беріледі. Онымен қоса мұнда нағыз бельгиялық шоколадтың дәмін татуға болады. Қандай жиһазды қалайсыз? Шайлы, сәнді, сенімді. Әрдайым музетті классика премиум класс шайлылығымен. Диван Диванич салонында Белоруссия мен Ресейдің танымал брендтерінің дәстүрлі сапасы, қонақ бөлмесі, ас үй мен жатын бөлмелер үшін итальяндық стильдегі элиталық жиһаздар. Камшат массивінен жасалған керемет жұмсақ жиһаз. Диван Диванич салоны. Кеңес Мокен даңғылы 13 Б. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама, Рика ТВ арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222. 300.